Армысыздар, үшінші курс студенттері, бүгін біз экономикалық саясат пәнін қарастыруды, зерттеуді жалғастырамыз. Қазір презентацияны ашамын. Осы лекцияны жүргізетін мен Жұныспекова Азиза, экономика, есеп және аудит кафедрасының аға оқытушысы, PhD доктор. Құрметті студенттер, мына суреттерге қарап, не туралы, қандай бүгінгі лекциямыз, қандай тақырыпта болатынын қалай ойлайсыздар? Бұл суреттер бәсеке туралы. Яғни бүгінгі сенші тақырыптың атауы бәсекелестік ортаның қалыптасу және монополияны мемлекеттік реттеу саясаты. Бұл лекцияда қарастыратын негізгі түсініктер. Бірінші – бәсеке, монополия, монопсония, олигополия, жетілген бәсеке, жетілмеген бәсеке. Дәрістің мақсаты үшке болып бөлінеді. Біріншіден – білімділік, дамытышылық және тәрбиелілік. Білімділік – яғни, қазіргі заман талабына сай бәсеке тақырыбын кен ауқымды түрде түсіндіру және студенттердің экономикалық білімдерін жетілдіру. Дамытушылық – студенттерге тақырыпқа байланысты сұрақ-жауап қойып, өрісін дамыту, өзін еркін ұстауын үйрету. Үшінші – тәрбиелілік – студенттерді ұқыптылыққа, жауапкершілікке баулу, бір-бірінің пікірін құрметтеуді үйрену. Дәріс жоспары келесідей. Бәсекелестік ортаның қалыптасу және бәсекелестіктің артықшылығы. Екіншіден, монополияға қарсы экономикалық саясаттың мәні және түрлері. Үшінші, Қазақстан Республикасындағы монополияға қарсы экономикалық саясат. Құрметті студенттер, сіздер білесіздер, нарық механизмінің негізгі элементтерін. Ол баға, сұраныс пен ұсыныс және бәсеке. Бүгін біз бәсекені қарастырамыз. Бәсеке латын сөзі «конкур сталкивус» деп аударылады. Бұл нарықта реттеуші қызметін атқарады. Адам Смит бәсекені нарықтың көрінбейтін қолы деп атаған. Бұны қалай түсінеміз? Мысалға, нарықта А кәсіпорны бар және Б кәсіпорны бар. А кәсіпорны сүт шығарады, сүтті 200 теңгеден сатады. Б кәсіпорны да сүт шығарады, бірақ оның бағасы төмен, 150 теңге. Сол А кәсіпорны енді қандай шешім қабылдайды? Ол бағаны төмендетеді, сонымен қатар сүтті тетрапакетте шығарады. Б кәсіпорны өз тұтынушыларын жоғалтпас үшін сүтпен қоса сгущенка, йогурт шығарады. Сонымен қатар тауар ассортиментін көбейтеді. Осы жерде Адам Смит айтып кеткендей көрінбейтін қол, яғни осы көрінбейтін қол арқылы нарық тұтынушылары жағдайы жақсарады, яғни баға төмендейді, тауардың бағасы төмендейді және тауар ассортименті көбейеді. Сонымен қатар Адам Смит мемлекет нарыққа араласпау қажет, керек деп санаған. Бұл не деген сөз? Яғни осы мемлекеттің араласпауынсыз нарық жағдайы жақсарады, яғни нарық өзі тауардың бағасын төмендетеді және тауар ассортиментін көбейтеді. Енді бәсекелестік ортаның қалыптасу және бәсекелестіктің артықшылықтарын қарастырайық. Бәсекен басқа анықтамасын қарастырғанда, бұл бәсеке нарық субъектілерінің пайданы барынша ұлғайтуға, яғни қойылған мақсатты жүзеге асыру жолында өндірістің аса қолайлы жағдайлары үшін кәсіпкерлердің өзара күрес қатынастар ретінде көрінетін экономикалық жарысы. 19-шы ғасырдың орта кезінде нарықта еркін бәсекелестік кен өріс алды.
Мұндай нарық сұраныс пен ұсыныс негізінде бағаның ауытқуымен байланысты болды. Ол тұтынушылардың талабымен есептесіп, тауардың сапасын жақсартуға, еңбек өнімділігін арттыруға, өндірісті ұлғайтуға, өнім бірлігіне шығынды азайтуға ынталандырды. Келесі слайд көреміз. Енді бәсекенің басты экономикалық артықшылықтарын қарастырайық. Біріншіден, бәсекелестік күрес арқылы қоғамдық талаптарға сәйкес шектеулі ресурстарды бөлу тиімді жүргізіледі, яғни сұранысқа байланысты өнім өндіріледі. Екіншіден, бәсеке кәсіпкерлерге өз өндірісін қадағалап отыруға ықпал етеді. Үшіншіден, өнім бірлігіне кететін шығындарды төмендетеді. Бұл төмен бағаны ұстап тұруға мүмкіндік береді. Төртіншіден, кәсіпкер шығындарды төмендету әдісі арқылы жаңа сапалы өндіруші техниканы және жаңа технологияны қолданады. Сатып алушылармен күресте кәсіпкер өз фирмасын қорғайды, өзін қайырымды және әділетті бизнесмен ретінде көрсетеді. Бәсекені бірнеше белгілері бойынша мынандай түрлерге бөлуге болады. Даму ауқымы бойынша жеке бәсеке, жергілікті бәсеке, сала ішіндегі бәсеке, сала арасындағы бәсеке, ұлттық бәсеке және ғаламдық бәсеке. Жүргізу әдіс әсеріне қарай. Бағалық бәсеке, яғни бағаны төмендету арқылы, бағалық емес бәсеке, тауар сапасы, жарнама, қызмет көрсету арқылы, ниет тәсілдері бойынша адал ниеттілік бәсеке және ниетсіз бәсеке болып бөлінеді. Бәсеке даму сипатына қарай, жетілген бәсеке, жетілмеген бәсеке, олигополия, монополия, монополистік бәсеке. Осы кестеде сіз қарап отырсыздар. Бәсеке нысандары. Жетілген бәсеке, яғни еркін бәсеке нарығы. Жетілмеген бәсеке нарықтың қазіргі үлгілері. Жетілмеген бәсеке үшке бөлінеді. Монополия, олигополия, монополистік бәсеке. Монополияның өзі үшке бөлінеді. Жасанды, кездейсоқ, табиғи. Жетілген бәсеке нарығы дегеніміз не? Жетілген бәсеке нарығы бұл кез келген ұқсас, бір-бірін ауыстыратын тауарларды сататын сатушылар мен сатып алушылардың көптеген құрамынан тұрады. Ерекшеліктері, біріншіден бұл нарыққа кіру де шығу да оңай. Ешқандай бір сатушы да, сатып алушы да нарық тепе-теңдігіне әсер ете алмайды. Тауарлардың ұқсас біркелкі болғаны үшін тұтынушыға кімнен сатып алса да бәрібір. Тұтынушылар нарықтағы бағаны жақсы біледі, сол себепті сатушы тауар бағасын көтере алмайды. Сатушылар өзара баға туралы алдын ала келісіп ала алмайды, себебі нарықта сатушылар өте көп. Тәуелсіз фирмалар көп. Жетілген бәсекеге мысалы базарды алайық. Ол осы базарға кіру оңай, шығу да оңай. Яғни сіз әкімшілікпен келісім шартқа отырасыз. Келісім шарт біткенде немесе ол алдын ала келісім шартты бұзып, осы нарықтан шыға аласыз. Сатушылар көп, сондықтан сіз алдын ала баға туралы келісіп ала алмайсыз. Тек қана нарық бағасын көтере алады. Сондықтан сату алушыларға бәрібір кімнен алады, кімнен алмайды, өздері біледі. Енді жетілмеген бәсекені қарастырайық. Жетілмеген бәсеке нарығы бұл қандай да тауарлар мен қызмет түрін өндірудегі ерекше өндірушінің пайда болуы. Мынау суретте көріп тұрсыздар. Ерекше бір сатушының немесе ерекше өндірушінің пайда болуы. Жетілмеген бәсекенің түрлері. Монополия. Грек сөзінен аударғанда монос жалғыз,
Полио сатамын деген мағынаны білдіреді. Монополия ерекше тавардың бір ғана сатушысы. Монопсония тавардың бір ғана саты балушының болуы. Яғни, мына суретте көріп отырсыздар. Монополистік компаниялар олар қандай? Nescafe, Pepsi, Gillette, Coca-Cola, Samsung, Microsoft, Nokia, HP, BMW, Motorola. Осыларын, мысалы, мультфильм шығаратын компания, киноиндустриядағы монополиялық компания бұл Walt Disney. Енді олигополияны қарастырайық. Қазіргі нарықты құрылымның ең үлкен нысаны. Нарықта бірнеше ірі 3-тен 5-ке дейін фирмаларын өз ара бәсекелесу. Бұл нарыққа ену жаңа фирмалар үшін қиын. Әрбір фирманың әрекетін бәсекелестердің іс әрекетіне тәуелді. Өндірушілер бірлесіп, нарықты бөліп алу туралы келісім шарт жасайды. Бағалық бәсеке ғана емес, бағасы жүретін бәсекеге барады. Бағаның төмендеп кету себебінен техника технологияларды қолдану, өткізу әдісін жақсарту, кепілдік беру, кредит. Оған мысалы, Қазақстан Республикасындағы осы бізде операторлар бар, ол Билайн, Қазақтелеком, Кейсел деген, яғни нарықта 3-тен 5-ке дейін ірі фирмаларының болуы. Осы үлкен фирмалардың арасындағы бәсеке бұл олигополия деп аталынады. Немесе телефон шығаратын компаниялар арасындағы бәсеке бұл Nokia, BlackBerry, iPhone, Samsung, LG. Осылардың үлкен фирмалардың арасындағы бәсекеге түсуі олигополия деп аталынады. Монополистік бәсеке бұл ұқсас, бірақ әр текті өнімдер өндіретін көптеген товар өндірушілер нарығы. Мысалы, әр түрлі киім және аяқ киім, кітап өнімдері тағы басқа. Бағаны бақылау деңгейі шектеулі, салаға кіру салыстырмалы еркін. Мысалы, білесіздер оған Pepsi немесе Cola-ның арасындағы бәсекеге түсу, немесе товар үйге қажетті химия өндіретін шығаратын компаниялар арасындағы бәсеке бұл Avon, Oriflame, Mary Kay, Amway, Faberlic, Fresche. Олар осымен қатар тек қана үйге арналған химия ғана шығармай, оған қоса косметиканы да шығарады. Осылай үлкен фирмалардың арасындағы бәсеке монополистік бәсеке деп аталынады. Бұл олардың кестедегі айырмашылықтар, осы кестеде мен олардың арасындағы айырмашылықтарын көрсеттім. Мысалы, саладағы фирмалар саны монополияда біреу, олигополияда бірнеше, монополистік бәсекеде көп. Сипатына және пайда болу себептеріне байланысты монополияны бөлуге болады. Табиғи монополия, яғни сирек кездесетін және өндірілмейтін өндіріс факторына биіктеу жағдайында пайда болады. Тұтынушыларға су, отын, энергия қуатын, газ беру және тағы басқа фирмалар. Жасанды монополия фирмалардың бірігуі және келісу нәтижесінде пайда болады. Кездесоқ монополия өз шеңберіндегі тұтынушылардың сұраныстың ұсыныстан уақытша артуы жағдайында пайда болады. Монополиялардың ұйымдастырылу шаралары бойынша картель, синдикат, трест, концерн, конгломерат. Осыны өздеріңіз қарастырасыздар үйде, берілген презентация бойынша. Монополиялық күрес елдер арасында қатаң және әр түрлі бағытта жүргізіледі. Бірінші, арнайы монополияны реттейтін заң құру және қабылдау. Желік органдарын қалыптасу, монополияға қарсы реттеу және монополияға қарсы заңның орындалуын бақылау. Қазіргі кезде монополияға қарсы заңдардың американдық үлгісі. Қазіргі кезде монополияға қарсы заңдар, монополияға қарсы саясат, тың үлгілерін үшке бөліге болады. Бұл американдық, батыс европалық және жапондық. Сон бірінші үлгісін қарастырайық. Бұл американдық үлгі монополияға қарсы саясатта ірі компаниялардың
қандай да бір формасының қосылуына қатан түрде тыйым салынады. АКШ-та монополияға қарсы үш заң қолданылады. Шерман заңы, Клейтон заңы және Робсон-Петмен заңы. Енді батыс европалық үлгіні қарастырайық. Батыс европалық үлгі либералды болып есептелінеді. Шаруашылық субъектілеріне бәсекелестік тәртіп туралы бағыт беріп отырады. Әр монополиялық кәсіпорындар заңды болып саналмайды. Тек әлеуметтік экономикалық қоғамдық маңызды ірі компаниялар ғана заңдастырылады. Жапондық үлгі. Жапондық ұлттық монополияны ашық ұстап отырады. Ол көбінесе жоғары технология салаларға көмектеседі. Енді Қазақстан Республикасының монополияға қарсы саясаттарын қарастырайық. Осы олар ТМД елдерінде бірінші болып монополияға қарсы заңын шығарды. Бұл заңдардың басты мақсаттары бәсекені реттеу мен қолдау көрсету, шаруашылық субъектілерінің тауар нарығындағы экономикалық билігі бар басқарушы органдарының қызметін жүргізуді бақылау, тұтынушылардың құқықтары мен қызығушылықтарын қорғау, шағын және орта кәсіпкерлікке қолдау көрсету. Қазақстан Республикасында Ұлттық экономика министрлігінің табиғи монополиялардың реттеу комитеті бар. Бұл комитет 1999 жылы Қазақстан Республикасы президентінің ұсынысы бойынша құрылған. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы Ұлттық экономика министрлігінің табиғи монополиялар реттеу комитетінің қызмет бағыттары қандай? Біріншіден, тарифті белгілеу, қоғамдық маңызы бар нарықтар субъектілерінде баға белгілеу, табиғи монополиялар субъектілерінің қызметін мемлекеттік бақылау, энергиямен жабдықтау мақсатында электр энергиясын сатып алу жөніндегі қызметтерін лицензиялау, табиғи монополиялар субъектілерінің мемлекеттік тіркелімін қалыптастыру және жүргізу. Осымен қатар, бізде Қазақстан Республикасының бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі бар. Аталған агенттік Қазақстан Республикасының президентіне тікелей бағынатын және есеп беретін бәсекелестікті қорғау және монополистік қызметті шектеу саласында басшылықты, мемлекеттік монополия саласына жатқызылған қызметті бақылау мен реттеуді, сондай-ақ тауар биржалары саласында қызметті мемлекеттік бақылауды және лицензиялауды жүзеге асыратын мемлекеттік орган болып табылады. Бұл органның төрағасы Жұманғарин Серік Мақашұлы. Назарларыңызға рахмет, сау саламат болыңыздар.